Ата заңға енгізіліп отырған ең ірі өзгерістердің бірі бұл конституциялық сотты құру. Осылайша тұрғындардың құқығын қорғау тетігі кеңейеді. Сарапшылар конституциялық түзетулер енгізілгеннен кейін мемлекет еститін және тыңдайтын сондай-ақ азаматтарға үнемі жауап беретін болады деп отыр. Жалпы саяси реформалар халық пен билік арасын жақындата түседі. Халықтың пікірі ескеріледі. Сондықтан жалпы халықтық референдумға атсалысу керек дейді сарапшылар. Бұл жердегі мақсат бір. Тағдыр шешті мемлекеттік шешімдерді халықтың тікелей қатысуы арқылы қабылдау. Ол үшін осы алдымызда тұрған алдағы бірнеше аптаның ішінде әрбір Қазақстан азаматы ұсынылып отырған конституциялық өзгерістердің мәнін, мазмұнын, болашақтағы рөлін терең түсінгені жөн.